Біз Ресейде туылып, сол жақта тұрып жатырмыз. Біз жергілікті қазақпыз. Сол жақта тұрамыз. Алыстағы ағайын. Көбі білмейді, Арабияда қазақтар бар ма? Мен Арабиядан қазақ десем, бәрі ойланып қалады. Алыстағы ағайын. Мысалы, Өзбекстанда ондай мүмкіндік жоқ. Бір сөзіміз қазақша болса, он сөзіміз арабша болады. Атамекенімізге келіп, мүмкіншілік болып, сіздерге қазақшамен жеткізуге тырмысамын. Сіздерге рахмет тыңдағандарыңыз үшін. Алыстағы ағайын. Алыстағы ағайын. Армысыздар, ардақты радио тыңдаушы. Алыстағы ағайын хабармен микрофон алдында Жазира Амантай. Осыған дейін Қытайдағы Өзбекстан, Араб мемлекеті мен Еуропаның түрлі ірі қалаларында түтін түтеткен қазақ ағайындарымыз туралы айтып келген Алыстағы ағайынның бүгінгі саны Иран Ислам Республикасында тұрып жатқан қазақтардың өміріне арналады. Ирандағы қазақ диаспорасы 1929-30 жылдардан бері тұратын 5000 Иран қазақтарынан және 1980 жылдардағы әскери оқиғалардың кезінде Иранға орналасқан 5000 Ауғанстаннан қашқан қазақ босқындарынан құралады. 1930 жылдары Маңғыстау аумағынан көшкен қазақтар Иранға қоныстанып, бұл елдің Мазандаран облысының Горган, Бендер Түрікмен, Гомбет, Кабус деген 3 қаласына шоғырланған. Мұндағы қандастарымыздың этникалық кеңістікке уақыт өте әлеуметтік, экономикалық, құқықтық жағдайлары бір қалыпты арнаға түсіп, жергілікті этностың қарым-қатынас тілін үйреніп, соның ішінде парсы, көрші түрікмен мәдениетін құрметтей отырып, үздіксіз еңбектену мен үйрену нәтижесінде жұмыс істеп, бірте-бірте қоғамға, қызметке араласып, түзеліп, қоршаған ортаға бейімделу процесі барысында өзінің рухани дүниесіне, ұлттық болмысына назар аудара бастайды. Бүгінде қазақтар Иранда қазақ ауылын құрап отыр. Бастапқы жылдары тек күнкөрістің ғана қамын ойлап, әртүрлі кәсіппен айналысып, бір жапырақ нан үшін тіршілік кешкен Иран қазақтары балаларын 1950 жылдарға дейін мектепке беруге мүмкіндіктер болмай, сауат аша алмайды. Тек 50 жылдардан кейін ғана әртүрлі салаларда мамандықтарды игере бастайды. Олардың көбі машина жөндеу, үй құрылысы, көпір салу, жүк машинасын жүргізу, ұн тартатын фабрикалар және егін шаруашылығымен айналысты. Шетелде қазақ диаспорасы қанша қиыншылықтарды бастарынан өткерсе де, өмірін тек елге деген сағынышпен өткізген. Ұрпағының бойына қазақылықты, қазақтың тілі мен ділін, қасиетті дінін, әдет ғұрып, салт дәстүрін сіңірген. Өздерін қазақ ұлтының құрамдас бөлігі ретінде сезініп тәрбиелеген. Оның бір көрінісін бізге Ираннан елордамыз Астанаға ат басын бұрған қандасымыз Жафарбай Шаткам айтып берген болатын. Мен аты жөнім Жафар Шаткам. 1966 жылы Иранның Гүлістан облысының орталығы Горган қаласында дүниеге келгенмін. Орта мектепті бәрін сол Иранда бітіріп, кейін спорт институтында білім алғанмын. Бірнеше жыл спорт мекемесінде қызмет атқарғанмын. Содан кейін Иранда мемлекеттік телерадио ұйымында қазір 40 тілде хабар тарататын радиолар бар. Соның бірі Қазақ радиосы. Сол радио ашылғалы бері аудармашы әрі диктор ретінде қызмет атқарып келе жатыр. Қазақстанға әр жыл Ирандағы қазақ диаспорасының бір өкілі ретінде келіп кетемін. Әр елде қазақтармен тығыз ғаламтор арқылы байланыс орнатып отырамын. Қазақстанға келіп кетемін, алған әсерімді бәрін халыққа бұл жақта болып жатқан жағдайды жеткізгім келеді. Жалпы енді сол өзіңіз туып өскен өлке деп жатсыз ғой, Иранның Горган қаласында қанша біздің қандастарымыз отыр? Қанша қазақ отбасы бар? Бір-бірлеріңізбен байланыстарыңыз қаншалықты? Иранда қазақтардың жағдайы туралы айтатын болсақ, Иранда қазақтар қазір нақты сан айтуға бізде бір нақты статистикалық мәлімет жоқ. Әркім өзі шамалап айтады, 5000-нің ар жақ бір жағында болуы керек. Қазақтар бұрыннан Мазандаран облысында өмір сүріп жатқан, кейін Мазандаран облысы екіге бөлініп, Гүлістан облысы деген біз өз еншісін алып облыс болды. Сол Гүлістан облысының орталығы Горган қаласы, содан кейін Каспий теңізі жағалауындағы Бендер Түрікмен, Күмбез деген қалада қазақтар тұрады. Осы үш қалада әрқайсы бір аймақта шоғырланған түрде өмір сүріп жатыр. Соңғы кездері одан басқа жастар жоғары оқу орындарынан білім алып, қызмет бабымен Иранның басқа қалаларына, мысалы Парсы шығанағы жағалауындағы мұнай шығатын жерлерде инженер ретінде әртүрлі қызмет атқарып, сол жерде отбасылармен бірге барып, 5 үйден 10 үйден әр жерде Иранның басқа қалаларында да жаймен таралып жатыр. Қазір тұрмыстық жағдайы жақсы, қазақ бір-бірімен тығыз араласады, бір-бірінің тойына барады, батасына барады. Мысалы айт мерекелерде әр қазақтың үйі дастархан жайып, есігі ашық, әр қазақ бір-біріне барып тұрады, келіп тұрады, бір-бірін хабарласып,
басқа ұлттармен өзі арасында жақсы қарым-қатынаста. Қазақстанға өзіңіз жиі келем деп айтып жатсыз ғой. Соңғы уақыттарда не байқадыңыз? Астанаға соңғы рет қашан келдіңіз? Әлде алғаш рет келіп тұрсыз ба Астанаға? Астанаға 3-ші рет келіп тұрғаным. Бірінші рет 2005 жылғы дүниежүзілік қазақтарының 3-ші құрылтайына келгенмін. Одан кейін Астананың 10 жылдық мерейтойына ресми қонақ ретінде келгенмін. Бұл жолы 3-ші рет келіп тұрғаным. Көріп жатырмыз, үлкен өзгерістер болып жатыр, дамып жатыр. Осындай астанамыз бар деп елге барғанда, Иранға барғанда мақтанып, сол жердің жергілікті халқына айтамыз, осындай керемет Қазақстан үлкен астанасы бар. 3-ші мыңжылдық қаласы деген есімі бар. Әлемде танымал болған хан шатыр сияқты қандай керемет орындары бар деп біз мақтанып айтамыз. Олардың өздері таң қалады суреттерін көргенде. Бізде қалай баруға болады, көруге болады екен деп келгісі келіп, көргісі келіп тұрады қазір. Енді отбасында балалардың тәрбиесі жөнінде де, олардың тіл білуі, ол жақта қазақтарға арнайы мектеп бар ма жалпы? Иранда тек парсы тілінде мектеп бар. Иранның ата заңында әр ұлт өз тілінде білім алуға құқылы деген сондай бір бап бар, бірақ ол тек қағаз жүзінде қалған. Әр ұлт бәрі парсы тілінде білім алады. Біздер мысалы қазақ тілін ұмытылмасын деп, қазақтар өзара байланысында тек қазақша сөйлейді. Қазір Иранда қазақтар арасында парсы сөздері де тілімізге жайлап еніп кеткен. Ол енді табиғи жаты. Мысалы біз күнделікті өмірде қолданбайтын сөздер ұмытылып бара жатыр. Балдарымыз қазақ тілін ұмытпасын деп алаңдаймыз. Мысалы басқа диаспоралар сияқты, Қытай, Моңғолия, Өзбекстандағы қазақтар сияқты бізде ондай кітап жоқ, журнал жоқ. Қарайтыны сол бір Каспийнет деген арнасын қарайтын. Каспийнет соңғы кезде Қазақ ТВ болды. Ода бірақ көрсететін бағдарламалары 3 тілде болғандықтан ол қашан қазақша болады екен деп күтіп отырып, қазақ тілін дамытуға, Қазақстанмен танысуға бізге көп көмегін тигізбейді. Бізде көбінесе Еуропа қазақтарының жағдайы, Қытайдағы қазақтардың, Моңғолиядағы қазақтардың жағдайы көп айтады. А мысалы мынау Иран қазақтарының өмірі, о жақтағы қазіргі жергілікті халықтың көзқарасы, жастар немен айналысады, соның тұрмыс тіршілігінен де кішкене айтып өтсеңіз. Жергілікті халықтың қазақтарға қатысты көзқарасы өте оң көзқараспен қарайды. Бізді ол жақта кейде Иранның өзінде де осындай қазақ деген ұлт бар екенін білмейтіндер көп екен. Соны соңғы кездерде суреттерін интернет арқылы таратып, газет журналдарға осындай көргенде қазақтар бар екен, осындай салт дәстүр бар екен деп жазып, біздер туралы жақсы бір мәліметтер беріп жатыр. Өздері жергілікті халық бізді шыншыл, адал халық, мүмін, қонақжай деп жақсы таниды, жақсы қазір сыйлайды бар жерде. Туған атамекеннен жырақта Иран Ислам Республикасында 50 жылға жуық өмір сүріп келе жатқан қандасымыз Жафарбай Шаткам елдігіміздің тұмары, ерлігіміздің шынары, тәуелсіздігіміздің қол жетпес байлық екендігін де айтады. Тәуелсіздік деген бір терең ұғым, қадір қасиетін халық білу керек. Соның арқасында ғой қазір біз жер-жердегі қазақтар осында бас қосып, бір-бірімізбен танысып, бір шаңырақтың астында бәріміз жиналып, Қазақстанға деген дамуына, соны танытуға өз үлесімізді қосуға тырысып жатырмыз. Айтарым сол, қазақтар өз елінің тәуелсіздігін, қадірін білу керек. Қазір төңіректегі елдерде қарасаңыз, мысалы қандай өзгерістер болып жатыр, сондай жаман өзгерістерден Құдай Қазақстанды аман сақтасын деп тілейміз. Сол тәуелсіздіктің қадірін біліп, өздерінің тілін, дінін дамытуға, ұлттық рухын көтеруге қазақтар құлшыныс танысып, көбірек соған ықыласпен атсалыссын деген ондай арман бар. Мен осы Ирандағы қазақ диаспорасының бір өкілі ретінде бүкіл Қазақстан халқының барлықтарыңызға амандық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп тілеймін. Тағдырдың жазуымен туған топырақтан шеттеп кетуге мәжбүр болған ата-бабаларымыз бен олардан тараған шар тарапта жасап жатқан осындай ұрпағы қазақтың мол рухани қазынасын жинақтап, сақтап, ата жұртқа және барша әлемге таныстыру аса маңызды шаруа деп санайды. Халқымыздың игі дәстүрлерін сақтап қалған шетелдегі мұндай ағайындарымыз тарихи отанының, ұлтымыздың тамаша қасиеттерін тірілтуге, салт дәстүрлеріміз бен әдет ғұрыптарымыздың, тіліміздің мәртебесін көтеріп, қайта жаңғыртуға көп атсалысып отырғандығын Ирандағы қандасымыз Жафарбай Шаткамның сұхбатынан аңғардық. Хабарды әуе толқынына дайындаған Жазира Амантай, дыбысын үндестірген Асхат Асханбек. Әуе толқынында қайта тілдескенше аман сау болыңыздар.